Бокстан ересектер арасында өткен ашық турнир аяқталды. Жайық жеріндегі байрақты бәсеке 4 күнге созылды. Оған еліміздің аймақтарынан және өзбекстандық, тәжікстандық, былғары қолғап шеберлері қатысты. 31-ші олимпиада ойындарының чемпионы жерлесіміз Данияр Елеусіновтің жүлдесіне кімдер ие болды? Тілші бейнематериалына зер салыңыз. Өңірде алғаш рет жалауы жел береген ашық турнирде батыс қазақстандықтардан бөлек Ақтөбе, Маңғыстау, Қызылорда, Түркістан, Жамбыл облыстары, Шымкент қаласы мен Өзбекстан, Тәжікстан елдерінің спортшылары сынға түсті. Финалдық бәсекеге 8 салмақ дәрежесі бойынша 16 былғары қолғап шебері қатысты. 69 келі салмақта өнер көрсеткен Расул Жаңбырбай шешуші сәтте де қарсыласынан басым түсіп 31-ші олимпиада ойындарының чемпионы Данияр Елеусіновтің жүлдесіне ие болды. Мықты қарсылас осы финалда қарсыласым болды, баяғыдан бері кездесу жүрген бала. Финалдық кездесуде жақсы тактика ұстану керек, аяқта көбірек жасау керек, ағайларын айтқан жасап жеңіске жеттім. Өзіміз жерімізде, елімізде өтіп жатыр, сондықтан үлкен жеңіске сенем. Оралда Данияр Елеусіновті алдында жаттым. Бірнеше халықаралық турнирлерде жеңімпаз болдым, жүлдегер атандым, Қазақстан чемпионатында 3-ші орын алдым. Шаршы алаңда қолғап түйістірген спортшылардың дені халықаралық республикалық жарыстардың жеңімпаздары. Сондықтан бірнеше күнге созылған жекпе-жектер тартысты өтті. Байрақты бәсекеде батыс қазақстандықтар жақсы нәтиже көрсетті. Танымал кәсіпқой боксшы Данияр Елеусінов те жеңіс жолын жайық жерінде бастады. Сол себепті турнирдің ауқымын кеңейтіп, дәстүрлі бәсекеге айналдыру жоспарда, дейді ұйымдастырушылар. Даниярдың еңбегін бағалап, Даниярдың жүлдесіне деген, Даниярдың атына деген сондай бір турнир өткізу. Жоғары дәрежелі турнир өтіп жатыр. Бірақ қатысып отырған боксшылардың деңгейі өте жоғары. Ересек жастағы спортшылар жаңағы клубқа қайтып келіп, жаңағы қайтып бокстарын шұғылданып, жаңағы боксқа қайтадан өнерін көрсетіп, облыс атынан шығып, жаңағы республикалық деңгейде жақсы жаңағы жетістікке жетіп жатыр. Соған жаңағы дәлел мына біздің жаңағы мына турнирде де біздің шығып отырған боксшылар. Демек ол деген болашақта біздің облыстан ересек командалары толық қаламен шығаруға дайынбыз деп. Айта кетейік, ашық турнирде оралдық Нұрсұлтан Нұриденов, Сағындық Молдашев, Расул Жаңбырбайдың, қызылордалық Тұрсынбай Құлахметтің, маңғыстаулық Ерік Әлжанов пен Мағжан Базарбайдың, сондай ақ Өзбекстан елінен келген Шербек Рахматулаев пен Ислам Юсуповтың жұлдызы жанды. Гүлдена Юпова, Рүстем Ишанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.